Семейде өзге ұлт өкілдері арасында абай оқулары өтіп жатыр. Бірнеше ай бойы еліміздің әр өңірінде іріктеуден өткен жастар сайысқа жиналды. Байқау абай шығармашылығын насихаттау арқылы қазақ тілі мен әдебиетіне өзге этнос өкілдерінің ықыласын арттыру мақсатын көздейді. Абай жолы романынан үзіндіні қазақ тілінде майын тамызып мәнерлеп тұрған Анжелика Бабакова, Павлодардан келген бойжеткен, өз өңірінде қазақша жетік білетін жалғыз орыс қыз емес. Мемлекеттік тілден өткен сайыстарда Анжеликаға тең келер ешкім болмаған, сондықтан үмітін үкілеп, республикалық байқауға да тиянақты дайындалып келді. Мен өлсем орным қара жерсіз болмайма өлең алып келдім. Мұхтар Әуезовтің абай жолы романынан қайтқанда тарауынан үзінді алып келдім. Желсізде жарыға әнім алып келдім. Менше бұл темаңызды. Мәдениет және спорт министрлігінің тікелей қолдауымен байқау Қазақстан халқы тілдерінің 16-шы республикалық фестивалі аясында ұйымдастырылған. Еліміздің барлық облыстарынан келген таланттар сахнадан Абай Құнанбайұлының шығармаларын жатқа айтып, қара сөздерінен үзінді келтірді. Абай әнін шырқау, ұлттық киіммен шығып сахналық өнер көрсету мәдениеті де байқаудың басты шарты. Мемлекеттік тілді үйрену керек екенін міндетті түрде бойларына дарыту. Ұлт пен ұлыс этностар арасында бірлікке ұйыстырып, таныштықты сақтап, сыйластықта болуды ұғындыра, халықтар арасын жақындастыруға үндейді. Байқаудың бірінші кезеңі осыған дейін барлық облыс орталықтары мен Астана, Алматы қаласында өткен. Семейде қорытынды сайысқа қатысып, қазақ тілінің қадірін арттырған жастар тіл комитетінің марапаттауларына ие болды. Ержан Жақып, Серік Нұртазинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.